Бала күннен ерке боп өсті. Үйдің кенжесімін, бала кезімде байтады ғой, пысық бір жерден шығады деп ойлады ғой мені. Бозбала кезінде жаман жолға түсті. Көшеде жаңағы районға бөлінді, сөйтіп өмірсіз. Содан сөйтіп жүргенде жаңағы жеңіл ақша табамыз деп ойланбастан сотталып кетті. Енді жұмыс та таба алмай, отбасында құра алмай жүр. Любой жерге қабасаң сотталған, сотталмаған деген қағаз сұрайды ғой. Үйленгім келеді ғой енді, бірақ мына жағдаймен қиын ғой үйлену. Өмірін өзгерту үшін қандай қарекет жасау керек? Оқуға тапсырмай, сосын как раз оқуға түсетін жылы, сол жылы жаңағындай әркімнен телефон тартып алып сөйтіп жүріп, 18 жасымда сол бірінші аталғаным. Содан кейін шығып, бір жыл екі айдан кейін шықтым, бір жыл екі айдан бостандыққа, колонна поселениеге. Одан кейін бір жыл 11 ай бостандықта жүрдім, содан кейін ДТП-мен тағы шаталып кеттім. Құмар ойында мен осы бір екі жылдықтың ішінде үйрендім. Бір адаммен барып. Содан бері білмеймін, әйтеуір соған тартатта тұрып. Көп адам білетін шығар, телевизорға шығып, жаңағындай өзінің өмірін айтып жатыр деп. Енді өзімнің істеген қателіктерімді, өзімнің жолымды өзім жауып тастадым. Ол осы жасқа дейін өмір ағысына қарсы тұра алмады, кесілген бір өне секілді төмен қарай аға берді. Енді 30-ға келгенде өмірін өзгерткісі келеді, бірақ іште күште жоқ, қуатта жоқ. Көмек сұрап бізге келді. Қарекет жасап көрейік. Армағайын, ұлттық арнада қарекет бағдарламасы. Еркебұлан дейтін батыр 30 жаста ақтөбелік, он ағайынды жастайынан спортшы болуды армандаған, бірақ 16 жаста бұзық болып балалардың, жастардың телефонын тартып алып жүріп түрмеге түседі, шығады, жол апатына түседі, қасындағы екі адам қайтыс болады, тағы да түрмеге түседі, шығады, құмар ойынға ынтығып, біраз ақшаны соған шашады, есірткі тартады. Бұлай өмір сүруге болмайтынын түсіндім, бірақ өзімнің қолынан келетін қауқар жоқ. Көмектесе аласыздар ма деп бізге хабарласты. Біз қарекет жасап көрдік. Бүгінгі хабарға Еркебұланның жиені келу керек болатын, бірақ соңғы сәтте бас тартты. Студияда біздің журналистіміз Керім Аянқызы. Еркебұланды біраз жерге апарып қарекет жасадың, солай ма? Иә. Бірінші Еркебұлан бізге WhatsApp желісінен көмек сұрап хабарласқан болатын. Өзінің екі рет тісті болғанын, осы жасаған қателіктеріне өкінетінін, өзінің жалғыз анасы бар екен. Негізі жеті ағайынды. Анасы бар, 70 жаста. Енді анам қанша өмір сүретінін білмеймін. Бұдан арғы өмірімде анамды ренжіткім келмейді. Көп ренжіттім анамды деп. Осы құмар ойынға кіріп кеттім, анаша шектім. Осы психологқа қаралғым келеді, сіздерге барғым келеді, түзелгім келеді, бірақ не істерімді білмеймін деп жазған болатын WhatsApp желісіне. Жазды. Иә, содан кейін Ақтөбе қаласына іссапармен редакторлар барды. Еркебұланмен сөйлесті, хабарласты. Сосын Еркебұланды осы Алматы қаласына келіп қарекетін жасадық. Еркебұлан өз туралы өз айтсын, тыңдайық. Үйдің кенжесімін, мектепті 11 класс бітірдім. ЕНТ-ні проходной жинадым, бірақ оқуға түскен жоқпын. 18 жасымда бір жылдан кейін түсем деген ойым болды оқуға, бірақ сол жылы шаталып кеттім. Просто ол кезде қалай болды, мен бостандыққа шыққан кезде вообще шаталардың алдында әкем маған үй берді, двухкомнатный квартира берді, осындай көне үйден. Мен оны алып
машинаға ауыстырып жібердім. И бір комната общежитие алдым. 2009 жылы менде авария болды. Соңғы кездесуім сол авария күні кездестік қой әкеммен. Содан 40 күннен кейін қайтыс болды. Мен как раз сотымды күтіп жатқан кезде. Әкешім ондай маған тәрбие бере алмады деп айта алмаймын. Ол өзімнен бәрі. Просто 2004 жылы мен тренировканы тастап кеттім. Күреске қатыстым, футболға қатыстым. 2004 жылы сақталып қалдым. Содан бір жарым жылда емдедім қолымды. Содан кейін темекі шегіп үйрендім. Содан көшеде жаңағы сол уақыт, сондай уақыт болды ғой. Анам ренжей бармайтын жерге келді свиданкеге. Көп ренжейтін нәрселер мамам. Құмарлық ойындарымды қой дейді, үйрен дейді. Құмар ойында я соңғы рет мен жақында ойнадым. Тоже ұтылып қалдым. 10,000 теңге қалтамда ақша болды өзімнің. Барып 10,000 теңгемді ұтылып қалдым. Сөйтіп отырған кезде жаңа букмекерскінің ішінде бір бала кіріп келді. Кредит алып берем деп. Содан мен де солармен бірге бардым, бірақ ана адамға процент беру керек болды. Жаңағы алып берем деп отырған адамға. Ол жаңағы жылдам ақша екен ғой. Содан мен не істеймін, оған процент беріп просто қарадым. Түсінікті ғой, былай да алуға болатын оны. Оған процент бермей ақта. Сөйтіп өзім алып алдым жаңағы ақшаны. 35,000 теңге ақша берді. Міне осы март, апрельдің 4 күні. Содан бардым да жаңағы 10,000 теңгемді қайтарып аламын деп тағы барып ойнадым. Сол 35,000 теңгені ұтылып қалдым тағы да. Көп нәрсені құртып тастады ғой олдың. Қандай жұмыс істейді? Жұмыс, шынымды айтсам, менде мамандығы жоқ. Қолымнан көп нәрсе келе бермейді. Соңғы жылдар сол такмо басым. Содан кейін жаңағы автомойкада жұмыс істедім. Қате жасымыз уже 30-ға келді, мойкада ыңғайсыздау, бірақ амал жоқ, ақша табу керек. Қалған өмірімде шешемді бақытты еткім келеді. Шешемді ренжіткім келмейді. Жасы үлкейді қазір. Баяғыдан так-так көп ренжіттік қой шешемді. Әлімге үшін өкінемін екі рет шаталғаныма. Өмірді өзгеше істеуге болатын еді ғой. Өзіміздің қателіктерден өзіміз кішкене сол көшеде өстік қой. Соның себебінен ғой бәрі. Қазіргі арманым бір жақсы жұмыс болса деп ойлаймын енді өзіме бір лайықты. Сонда бірнеше көмек сұрап келді, иә? Жұмыс болса дейді, жаңағы құмар ойыннан құтылсам дейді. Сосын жаңа өмірін өзгерту үшін өзін көп кінәлайды екен де, психологқа барып сөйлескім келеді. Сөйлескім келеді деді. Бауыр, қанша бауыр бар дедіңдер? 7 ағайын деген. Қанша сол, қаншасы? Ой, 10 ағайындағы. 10 ағайынды. Бұл кенжесі. Кенжесі. Ағаларымен, әпкелерімен сөйлесе алдыңыз ба? Ағаларымен, әпкелерімен сөйлеспедік, бірақ анасының айтуы бойынша 7 қыз деді. 7 қыз өз шаруаларымен, өз балашығасымен. Иә, өздерінің үйлері. Өзі екі ағасы өз бір ұлымның қолындамын деді. Құмар ойынға құнығу, ол да бір дерт. Ғылыми тілде оны лудомания дейді. Яғни дерт болған соң оны емдеу керек деген сөз. Осындай арнайы орталық бар қазір Алматыда. Өткен жолы біздің кейіпкеріміз Бекзат деген жігіт келген. Қалай жағдайы? Бекзат қазір арамызда жүр. Мен әріптесім. Қайдан ойнап жүрген жоқ па? Ойнап жүрген жоқ. Ойнап жүрген жоқ. Қанша адам жүр сіздерде қазір? Жалпы бізде 47 адам бар. Еркебұланды көрдіңіз? Көрдім, сөйлестім өзім. Сөйлестіңіз, сөйлестіңіз, иә. Сол сюжетті көрейік. Саламатсыз. Қош келдіңіз. Қандай мәселеме келіп отырсыз? Букмекерский контор ойнаймын. Қанша болды ойнағаныңыз? Ойнағаныма 2 жылдай болды. Басынан бастап айтып бере аласыз ба? Басында
Бағам жолдас баласы кішкене ішкен екен, барып мен апарып, букмекерші контора мен мас күйінде қабылдамайды деп, ставканың қасында отырып сен ойнашы деген сияқты. Сосын қасында барып сол үйрендіп, сол күні кішкентай ақша отырып шықты. Қанша? 6-7 мыңдай отты қойшы, 2 мыңмен бар. Содан кейін сол басталды. Мен көп ұтқаныңыз және ұтылғаныңыз қанша болды? Қанша ақша? Бір күнде ұтылған ақша ма? Бір күнде ұтылған ақша ең соңғы рет 46 мың теңге ұтылды. Ал былай ұтқан ақша ең көбі 21 мың ба сондай. Бұның ауру екенін сіз мойындайсыз ба? Иә, мойындаймын. Мен сізге былай айтсам, 100% мен сізге нәтиже беремін. Бірақ сіз, сіз менен сұрамайсыз, қандай көмек екен. Жоқ, кешені білмеймін, мен айтып отырмын ғой сізге, кешені жастап. Жоқ емес, ерке болам, ерке болам, ерке болам, ерке болам. Жоқ емес, егер де көмек керек болатын болса, онда сіз көзді жұмып тұрып келсесіз. Немесе көмек болмайды менен. Жоқ емес, еркем олан. Жоқ емес, Сізге көмек керек пе, еркем олан? Маған көмек керек жоқ, өзім бірінші алып қоям бұл ойында. Өз өзім адамдардың көзінше мен айтып отырмын, қоям деп. Қоям. Құтылам деп барды. Құтылам деп барды, бірақ соңғы сәт келген кезде тайқып шыға келді. Ерлан ағаға бүгін хабарласыпты, өзі айтсын, иә? Телефон шалды, маған көмек керек деп айтты. Оның алдында жоқ деді? Оның алдында бізге келетін 95% көмек сұрап келгендердің бірінші белгісі аназогнозия дейді психологияда. Ол мойындамау. Мен игроман емеспін, ешқандай проблема. Мен өзім қоя аламын. Иә, өзім қоя аламын. Маған ешқандай көмек керек жоқ. Көмек керек жоқ сырттан. Өйткені оны мойындау үшін өз-өзіне шындық айту керек қой. Мойындау керек. Иә, ол оңай емес. Мысалы. Ал құмар ойынға бір кірген адамдар, олар шындықтан кішкене қашықтау жүреді. Иә. Айтатын бәрі өтірік. Бізге туысқандардың келген айтатын әңгімелер бәрі өтірік. Жағалай қарыз, жағалай өтірік, кредит. Және көзіңді бақырайтып отырып, олар саған өтірікті айтып отыра береді. Мейлі сен оның бауыры бол, ағасы бол, жақыны бол. Оны сіздер жақсы білесіздер, тек қан. Тамаша айтады. Және сендіреді. Жазушы фантаст болып көрді. Сендіреді. Аузың ашы, ешлекен ашы. Сендіреді. Сендіреді. Бір нәрсені сұрай кеткім келеді дәл осы сәтте. Өткен жолы біз осы құмар ойынға байланысты бір-екі хабар жасадық қой, содан кейін көптеген адамдар хабарласты. Олар балалармен сөйлесіп көрген екен, барайық мына орталыққа емдел деп, бірақ көбісі бас тартқан, мен өзім қоя аламын, мен өзім ауру емеспін деп. Олар айтады, күштейміз ба, не істейміз дейді. Қандай кеңес берер едіңіз? Хабар арасында пайдалана кетейік осы сәтті. Алдыменен туыстар келу керек бізге. Алдымен туыстар өздері келу керек. Иә, өздері келу. Біз оларға бір стратегияны үйретеміз. Не істеу керек екен? Оны бір тұғырыққа, бұрышқа тығу керек. Баласы болса, енді әкесі болса, жаңағыдай үйретеміз. Мотивацияда бізде жігіттер жұмыс істейді, үйретеді. Ол үшін 3-4 рет келіп кетеді бізге. Сосын үйреткенсе жаңағы баланы шақырамыз. Алып келеді өздері. Кейде айтады, кейде айтпайды. Яғни... Қосып кетейінші осы жерде психологиялық бір астарында. Құмарлықтың неше түрі бар, тәуелділіктің неше түрі бар. Соның ішінде емделмейтін ең қиыны осы ойын құмарлық. Не дегенде арақ ішкен кезде, наша шеккен жерде үйтіп-бүйтіп әйтеуір денсаулыққа алып келуге болады, қорқытуға болады. Ал мына жерде ешқандай қорқыныш жоқ, денсаулыққа ешқандай зиян жоқ. Мынаны қоштап кететінім, мына кісіні қазір ол шынымен де семьялық отбасылық невроз. Бүкіл отбасы келмесе бір адамды біз алып шыға алмаймыз. Алып шыға алмайсыз. Өздеріңіз көрдіңіздер, кейіпкер емделгісі келмейді, бірнеше рет сұрады. Бұл кісілердің арнайы сұрау тәсілі бар, сонымен сұрап еді. Жоқ, тайқиды, былай тайқиды, былай тайқиды. Бірақ бүгін хабарласыпты, мүмкін
енді барып емделіп қалар. Демек ол өзінің дертте екенін мойындап тұрған жоқ, яғни мәселе тереңірек, оның жан дүниенің түкпірінде жатыр деген сөз. Біз Анна ханымға апардық, сөйлестірдік. Не мәселе екен, кілтипан қайда жатыр екен? Сюжет көреміз әуелі. Сонда тағы қай жерде өзіңізді кінәлімін деп сезінесіз? Мысалы, шешеңіздің алдында неше кінәңіз бар? Қандай кінәңіз бар? Шешеңіздің алдында енді. Айтып көріңіз. Бала кезімнен ренжіттім ғой. Бала кезімнен болғанда сол мектеп оқып жүрген кезде ренжіттім ғой. Ананың ата-анасы келеді, например, жаңағы балам дұрыс жүрді дейді. Мектепке келіп шақырады, жаңағы сабаққа келген жоқ, сабақтан қашып кетті деп. Жаңағы содан басталды ғой бәрі, ренжітуім шешемді. Сіз жаныңыз пластилин болып қатып қалған ғой. Мен емес, сіз соны бүйтіп-бүйтіп жұмсартатын. Сөйлемей тұрсыз, онда қайтадан мұз болып қатып қаласыз. А сіздің ішіңіздегі қатып қалған мұзды жұмыс берушілер барлығы сезінеді. Сонымен кетары деп айтады. А сіз ішіңіздегі пластилинді өзіңіз жұмсартсаңыз, іштегі мұзды ерітсеңіз, көзіңіз жылы болып тұрады. Жылы көзбен барған екен, ей, мынау сүрініп қалған бір бейбақ, жақсы бірақ қайырымды жігіт екен ғой деп сізге жұмыс береді. Сіз қазір безірейіп отырсыз ғой. Сіз өзіңізге көмектеспесеңіз, біз сізге қалай көмектесеміз? Мен жұмыс таптым, ал жақсы жұмыс таптым деп отырмын. Но бірақ іштей ойлаймын, өзімді мен жек көремін. Істеген қателіктерім үшін, істеген жаңағы адам баласын ренжітті. Көбінесе бред келтірді ғой адам баласына. Сол үшін өкінемін. 100%-дан өзіңізді неше пайыз жек көресіз? 50-ден 50. Жарайды, рахмет, бұл жерде тоқтайық. Аптасына ең болмаса 45 минут, бір рет сіз сөйлесуіңіз керек. Сіздегі мына жерде ішіңіздегі қап-қара краска, өзіңізді жек көріп тұрсыз. Сондықтан соны азайтсаңыз, махаббат деген, жақсы көру деген краска, ақ краска көбейеді. Сонда мүмкін бір жылы қыз-келіншектер табылып қала ма? Сонда мүмкін өзіңіздің туыстарыңызбен жылы сөз тауып қаласыз ба? Оған дайынсыз ба? Анна ханым, Еркебұланмен сөйлестіңіз, әңгімелестіңіз. Қалай ойлайсыз? Оның мынау қазіргі қиындықтарының, проблемаларының түп төркіні қайда жатыр? Балалыққа барамыз. Мына жерде сіздер көрсеткен жоқсыздар, мүмкін болса тағы да қайтып келеміз. Бірінші кезекте менің іздеп көргенім әкесімен қарым қатынас. Көрдіңіз ба, бұл кісі бір рет емес, екі рет түрмеханаға барып тұр ғой. Сонда біздің іздейтініміз психоанализдағы әкесі әрбір ұлға, қызға мына жерге дейін болады, ар жағына болмайды деген бір шекара қою керек, бір үйдегі бір отбасылық заң болу керек. Сонда әкесі нашар болды ма, әлсіз болды ма, неге бұл бала заңды бұзып атыр? Көп қылмыскердің бес санасында жатқан нәрсе, ана жерде неше түрлі полиция бар ғой, бәлігі олардың еркек. Соның ішінде өзіме күшті, әділ бір ата тауып алам ба, әке тауып алам ба, аға тауып алам ба? Сондықтан олар соған барады. Сондықтан іздеп көрсем, әкесі туралы енді бүгінде өзі айтатын шығар, әкесі мысалы ашуланшақ, әкесі мысалы ішетін, әкесі қол көтеретін, боқтап та жіберетін. Сонда ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесін емес па? Сондықтан бір дегенде ары қарай әңгімеміз кетті, не дегенде бұл ұлда өкінішке орай ашуланшақ. Жаң көрдіңіз ғой, ана орталыққа барды, менің орталығыма келді, ашу шықты, болды, тырысып аузын жауып партизан болып отырып қалды. Сонда саналы түрде маған керек, мен иілуім керек, мен жалынып сұрауым керек деп тұрған жоқ қой. Саған керек па, сен менің ішімдегін тауып ал деп менімен айтысып кетіп тұр ғой бұл жігіт. Сондықтан бүгін оған біз көмектесе аламыз деген кепілдеме жоқ. Енді бір екі күн, үш күн өтіп жатыр, енді қайтадан басқаша ой өзгеріп, бәрібір 30-ға келген ғой, ақыл есі дұрыс қой. Денсаулығы туралы да шағым айтыпты ғой. Иә. Жұмыс жасайын десем, аяғым ауырады деді. Сол аяғым ауырады, тартылып қала береді, сондықтан жұмыс жасай алмаймын деді. Тағы да жақында ғана операциядан шыққан екен, сол себепті мен ауыр жұмыстар істей алмаймын деп айтқан болатын. Сосын аяғын дәрігерге қаратқанда записпен келесін деп қарамай қойыпты. Енді өзінің айтуы бойынша. Yeah. Сол аяғының неге ауыратынын білгісі келді. Біз Шипамет медицина орталығына алып бардық. Иә, сол сюжетті көрейік. Ауыра ма? Ауырып тұр, қатты басқан жоқ. Мынау ше? Кішкене ана бел омыртқасын босатып көргеніміздің арқасында аяғын көтеру кішкене жеңілдеді. Бұл нені білдіреді?
аяқтың ауырғаны сол жаңағы бел омыртқаның гережасы, белді гережа бар екенін білдіріп отыр. Қазір оны дәлелдеу үшін, біздің айтқанымыздың гережа бар жоқ екені дәлелдеу үшін МРТ жасату керек. МРТ жасап, гережа бар екенін дәлелденсе, арқырай біз жаңағы ине пышақ әдісімен емдеп көрсек болады. Негізі біраз гережалар емделді бізде. Көмектесеміз. Психосоматика дейді. Психосоматикалық, ал үшін мәнінде бір аса бір қорқатындай дүние жоқ секілді болып көрінеді. Ерке болан бізге хабарласқанда басында авто жуудан басқа ештеңе қолымнан келмейді деді. Басқа не істерімді білмеймін. Сондықтан біз негізі Ерке болан келмей тұрып сол авто жууға біз аппаратын болып келіскенбіз. Жұмысқа орналастырамыз деп. Иә, орналастырамыз деп. Иә. Иә, қазір сюжет көрейік. Көрейік. Сізге жұмыс жайында сөйлесейін деп келдік, осы Еркебұланның жағдайы бойынша. Сіздерде қандай жұмыс орындары бар, жұмыс уақытыларыңыз, кестелеріңіз қандай, толық түсіндіріп берсеңіз бізге, иә? Жақсы, отырамыз. Администраторлық орын бар ма сіздерде? Ну, у нас здесь вакансии пока только автомойщиков. Администратор у нас полный. Два администратора. Если мойщикам есть желание работать, если главное желание есть. Четыре дня работаешь, один день отдыхаешь. Онда, рахмет, мен автомойкаде мойщик болып жұмыс істеуге денсаулығымда жоқ, істегімде келмейді бір жағынан. А администратордың жұмысы болмаса, енді рахмет онда сізге. Сіздерге басында көлік жуушы болып па? Көлік жуудан басқа қолымнан ештеңе келмейді деді. Көлік жуудан басқа? Иә. Одан кейін келгеннен кейін бізге айтты, мен жаңағы әкімші, қағаз тасушы деген сияқты жұмыстар істегім келеді деп. Неге бас тартты деп ойлайсыз? Бана өздеріңіз естіңіздер ғой, екі ағасы бар, жеті әпкесі бар, бір оныншы кенжетай. Сондықтан мына сол кенжетай деп әкелері, шешелері тек иығына емес, басына, төбесіне отырғызып ойнатып қойғанау деп ойлаймын. Еркенің еркесі. Сондықтан маған керек деген нәрсені олар бергенше, барынша берген. Енді бұл әлге дейін сол кішкентай нәресі, кішкентай сәби ғой. Маған тек аппақ нәрсені бере беріңдер деп тұр ғой. Тек бастық болу керек қой. А оқу, білім, ар жағын ойлап тұрған жоқ. Шында да солай ма? Еркебұланның өзінен сұрайық. Еркебұлан Дұзмағанбетов. Кел, батыр! Денсаулығың қалай? Көргенде. Жеті әпкең бар? Иә. Ақтөбеде апа дейсіңдер ғой? Апа дейміз, иә. Бәрі тұрмыста ма? Бәрі тұрмыста. Екі ағаң бар? Екі ағам бар. Кішкентайыңда қандай бала болдың? Ерке болдың ау, ә? Психолог айтып отырғанда ерке болдың. Ерке болдың, иә? Апаларың, ағаларың мойнына емес басына көтеріп жүргендей дәл қойдау деймін диагнозды. Жоқ, апаларым олай қатты еркелеткен жоқ, олардың өздерінің балалары менімен құрдас болды. Иә. Ерке облыстым ғой. Ерке. Иә. Кім көп еркелетті, әкең ба, анаң ба? Бала кезімде әкем де еркелетті, шешем де еркелетті. Ағаларыңмен қарым қатынасың қандай болды? Ағаммен, үлкен ағаммен ашырақ әңгіме айтамын. Қазір екінші ағаммен тұйықта болғасын. Көп әңгіме айта бермеймін. Папаңыз туралы кешегі әңгімені айтып беріңізші. Папаңыз қандай адам болды? Бір сипаттама беріңізші. Ішкенде пенсияға шыққаннан кейін ішті. Нервничеді. Мамам айтады ғой, сол үлкен кезінде өзгеріп кетті деп. Бұл ондай жаман адам болды деп айта алмаймын. Енді сіз түрмеге түсіп қалғанда сіздің қайғыңызды қайғырып 40 күннен кейін қайтыс болды деп айттыңыз. Сол әкеңіз туралы, соның қайтыс болғаны туралы сезімдеріңізді айтып беріңізші. Қалай сезінесіз? Сезіммен түрмеде болдым ол кезде мен. Өзіңді кінәлі сезінесің ба соған әкеңнің қайтыс болғанына? Ойлаймын ондан. Уайым бәрі болды. Жаңа сюжет айтылды, әкең саған екі бөлмелі пәтер алып берді, солай ма? Иә.
Сен оны көлікке аудардың, ә? Көлікпен бір комната общежитиеден алдым мен. Түсінікті. Кішкентай кезіңде жаңа бірінші рет істі болғаның қай кез еді? 18-11 бітіргеннен кейін ғой. Бітіргеннен кейін. Не үшін? Сол грабеж статьясымен. Екі жыл отырдың ба онда? Үш жыл берді, бір жыл екі ай отырдым. Ал алғашқы рет зорлық көрсеткен жеріңіз, неше жасыңызда бастадыңыз? Ананы тартып алу, мынаны тартып алу, біреуді ұрып кету, соғып кету. Мектепте шығар ол? Тартып алу да енді. Ондай үлкен заттар тартып алған жоқ қой. Кішкентайдан басталады ғой. Кішкентай телефон тартып алдыңыз ғой. Да? Кішкентай телефонды тартып алдыңыз ғой. Сол кезде, сол телефонды тартып алып тұрған кезде қалай ойладыңыз? Ішкі ойыңызды көрсетіңізші. Шынымды айтайын, бір күн мен өмір сүрдім ол кезде мен. Анаң жасы нешеде? Қазір 76-та. 76-та? Кімнің қолында? Екінші ағамның қолында. Негізі қазақтың дәстүрі бойынша кенже сенсің, қара шаңырақтың иесі сенсің. Сен бағып қасында болу керек. Иә, қасында болуың керек еді ғой, иә. Иә. Сондай ой жоспар бар ма? Енді 76-та болса Құдай ұзақ өмір берсін ол кісіге. Ондай ой бар ма? Сенім бар ма? Үйленіп анамды қолыма алып қызымды көрсетем деген ой бар ма? Ойым бар, бірақ оған жете аламын ба, жете алмаймын ба деп ойлаймын. Неге жете алмаймын деп ойлайсың? Жақсы көрген қыздарыңыз туралы әңгіме айтып беріңізші. Ол жайында айта алмаймын. Сізге көмектесу үшін, сіз бізге көмектесіңізші. Ерке баланың қыздар туралы сұраған кезде, менің оқиғамды естігеннен кейін қыздар қашып кетеді деді. Қарамайды маған қыздар деп. Жа, қазіргі жағдайда солай ғой, енді қыздармен танысасың. Өзің тарихын айтқаннан кейін қыздар қарамайды деді. Кішкене шет жағасын айтып бастайсың уже. Бірақ бір әңгімеде естіген кезде, ертең менің жаңағы жұмысқа байланыстағы тағы да. Балаларым қайда, әкен қайда жұмыс істейді деген кезде, автомойкада жұмыс істейді, жаңағындай төмен сатыда жұмыс істейді деп айтқан кезде, ол ертең ұят емес па деген сияқты айтып жатыр да. Жаңа күліп не істеп жатырсыз, әңгіме қылып жатыр, ол администратордың жұмысын сұрап жатыр. Мен оларға примерно айтқанмын, мен маған мойкаға апарды, мен мойкада Ақтөбеде де істеп жүрдім ғой осы уақытқа дейін. Көп шықпасам да жетісіне 3-4 жыл. Қандай жұмыс керек? Енді өзіме лайықты деген жұмыстар, например, торговыйға жұмысқа кіргім келді. Ол жақта жаңағы справка несудимости сұрайды. Чингизге уақытыға барғым келді. Ол жақта да жаңағы СБ дейді ғой, сол жіберген жоқ, өткізген, рассматривать еткен, шақырамыз деді кадр. Оған жеткеннен кейін тоқтатып тастады тағы. Торговый представитель, администратор деген. Администратор болып мен неге айтамын, оны мен мойканы просто өзімді арендаға алып, кезінде кішкене ақша жинап ашқанмын мойка. Арендаға алып, помещение алып. Ол помещениені 100 мыңға келістік, жаңа үлкен кісі еді хозяины. Бірақ договорға отырған жоқпын. Ол жақта малярка болды оның помещение. Оны мен алып переделывать еттім. 45 күн уақыт кетті ол соның ремонтына. Содан аштым оны. Ашқаннан кейін екі ай жаңағы машинаны набивать етесің ғой мойкаға. Екі айдан кейін босатты деді. Өзім ақшам шығарып үлгердім ғой деп. Нанғыра, сенің алдыңда бірнеше мәселе бар, иә? Сен соны шешуің керек. Бірінші бұл құмар ойын. Құмар ойыны. Бір қуантарлық жаңалық, сен хабарласыпсың, дайынмын депсің, дұрыс па? Иә. Yeah. Меніңше бұл өте дұрыс қадам. Бірақ неге сен сол жолы жоқ деп айттың бірнеше рет? Кеше ма? Иә. Yeah. Кеше мен отырған кезде орада үш ай емделесің деді ғой. Иә. Yeah. Мен бір жағынан Ақтөбеге кетейін отырмын. Кім күтіп тұр Ақтөбеде сені? Енді бүгінге билет алып қойдық қой вообще. Билеттің ақшасын мен берейін. Жоқ, айттым ғой мен сізге, өзім хабарласып сізге нақты жұмыс емделемін деп көмек керек болатын болса билеттің ақшасын мен берейін, төлеймін. Жоқ, емделемін деп не істедім ғой. Ерке, көмек керек пе? Ерке болам, кеше де сұрадым мен сізден.
Еркебұлан, мен сұрақ қойым келіп отыр. Кеше менен сұрадыңыз. Жұмыстан кейін жаңағындай сондай уақыттарда барып тұрсам бола ма екен деп жаңа бұл кісіден сұрадым. Үш ай жатып ешқайда шықпай емделесіз. Сіз соған келісесіз ба? Соны осы жерде шешіп алсаңыз. Келісем. Басқа жолдары жоқпын. Міне жігіттер ағаларың көмектесеміз деп отыр. Бұл бірінші. Екінші кедергі сенің өміріңе кесірін тигізіп отырған бұл есірткі. Қашаннан бері әуесісің? Жоқ, мен қазір оны больницаға жаттым ғой, жақында операцияға жаттым ғой. Қандай ота жасады? Ішекке геморрой деген ауыр болды. Соған істеттім. 2005-тен бері ауырып едім ғой. Сол больницаға жатқанда қасымда үлкен кісілер болды. Сол, білмеймін, ойландым. Қойдың оны? Қазір шегіп жүрген жоқпын. Оны қойдым. Оны қойдың. Үшінші нәрсе саған қазір жұмыс. Солай ма? Жұмыс. Жұмысты енді менің ойым, егер сен үш ай қазір жатып емделгеннен кейін, біз арнайы жұмыспен қамту орталығына да шақыратын едік. Біз бұған дейін көп хабар жасадық арнайы өзің секілді жұмыссыздарға. Сен дұрыс айтасың. Ертең сенің өмірге үйленіп балаларың келетін болса, сен көлік жуатын жерде жұмыс істеп жүр дегенге сен намыстануың мүмкін. Меніңше сенікі қандай намыс екенін білмеймін, әйтеуір бойыңда бір намыс бар. Оны жалған намыс деуге бола ма? Жоқ, оны бір жігітке керек намыс деуге бола ма? Қалай атайтынын білмедім. Сол нәрсе бар. Егер сен оны ақыры үйткің келмесе, қара жұмыс істегің келмесе, арнайы шайлық курстар бар. Ол сен сотталдың ба, сотталмадың ба, сенде олардың шатағы жоқ. Олар саған тегін оқытады үш ай бойына. Оның 50-ге жуық мамандық бар. Кез келген біреуін алсаң, сен шәкіртағы тағайындайды. Бітіріп шыққан соң сол жұмысыңды істе, мықты маман бол, шайдың ішінде көп нәрсені үйреніп шық. Ал қазір соңғы жылдары ең көп жұмыс істеген жеріңіз неше ай болды? Қазір мен істеп жатқаным 2012 жылдан бастап мойканың системасында жүрмін ғой. Сол Ақтөбеде бір мойкада бір ғана емес ау? Мойка, иә, бір ғана емес. Бірнешеуін ауыстырған шығарсың? Иә. Неше түрлі жағдайлар болады. Мен іздеп отырғаным тұрақтылық бар ма деп жатырмын. Тұрақтылық жоқ болса ол әйелден кетіп қалады ертең, үйден де кетіп қалады, қаладан да жұмыстан да бәрінен кетіп қалады. Жоқ, тұрақтылық жоқ екенін біз бәріміз де біліп отырмыз. Еркебұланның өмірінде қазір ешқандай тұрақтылық жоқ. Саған Құдай мынадай мүмкіндік беріп отыр. Біз орталықпен келісіп отырмыз. Иә? Бұлар сені құмар ойыннан құтылтуға бұл кісілер даяр. Үш жыл өте қымбат. Саған көмектесуге даяр. Түсінесің ба? Иә. Екінші, мықты психологты әкеп отырмыз. Бұл кісі саған, егер саған айналайын, ішіңдегі кірлерді кішкене болса да тазартып, оның үшін жуып шайып беруге бұл кісі де даяр. Бұл кісімен өзімен жеке отырып сөйлесіп ашылмасам былай. Өткенде ашылмадың ғой? Иә, ашыламадым. Өткенде ашыламадың. Иә. Анаңмен қарым қатынасың қалай? Жақсы анаммен. Бірақ ренжісі көп қой анам маған. Ренжісі көп, иә? Біз анаңмен де бір ауыз сөйлескенбіз, бірақ телефон арқылы сөйлестік. Тыңдайық. Енді өбілі, мен енді қарапайым адаммын, жаңағы он баланың шешесімін, мынау кенже балам еркеулі. Енді барлық бала бәрі бірдей ғой, бірақ еркелік па, кенже бала болғаннан кейін өзімнен болған шығар, еркелетіп жаңағы анау мынау айтқан істедім ау деп ойлаймын, енді білмеймін енді басқа. Адам бол деп жүрміз ғой енді. Былай айтқанда бір ана бір ойындарға неге бір өзі жас күннен жеке болды ма білмеймін, қалада мына Ақтөбеде енді балдарға келді ма білмеймін, әйтеуір осындай нелер болды. Өзің айтып отқаның бәрі дұрыс. Шешесі болғасын мен оған не айтамын? Мен балам жақсы деп өзімше ойлаймын. Не болса да ақ көңіл, былай жаман емес қарап тұрсаң, ол неден болды екен, еркелік пе екен, не болды екен деп әйтеуір адам бол дегеннен басқа айтарым жоқ. Адам болайын десе жаңағы жолын бөгеле береді дейді. Жаңағы анаяққа барып отырып келгені бар, анаусы бар, мынаусы бар, оқымаған, жаңағы 11-ді бітірді, бірақ енді ешқандай аттестат жоқ басқа. Сонымен жұмыстың ретін таба алмайды. Үйлен десем жаңағы маған кім, анау мынау кім табылады дейді. Әйтеуір солай жүрген бала ғой енді. Қайтейін енді, білмеймін мен айтатынымды. Мен енді оны мен жаман болсын деп айтқан жоқпын, аш қылған жоқпын, жалаңаш қылған жоқпын, жақсы бақтым мен. Енді оны кінәлімін деп айта алмаймын мен былай қарағанда. Өзі бір еркелік па, өзінен барлық кінә өзінен деп ойлаймын енді. Анаңның саған деген махаббаты
кәдімгі мынау телефон арқылы сезіліп тұр. Білемін. Өкініші де сезіліп тұр. Бірақ ол кісі қайрансыз, көмектескісі келеді, бірақ қолынан келмейді. Дұрыс айтасың. Солай ма? Солай. Тәуелділікке, құмарлыққа салған адамдардың көпшілігі сол кішкентай кезінде, сәби кезінде шешесінің махаббатына, сүйіспеншілігіне тоймаған адамдар. Мына жерде біз оны дефицит деп айтамыз. Мына жері бос. Ана сүті мен ана назары, ана махаббаты келу керек. Қазір көріп тұрсыз ғой, 76-да, 30-да, сонда 46-да дүниеге келген. Күші жетпей қалды ол әйелдің. Ана жақта 9-ы тағы да тұр ғой. Сондай бір әділ шеше болғанның өзінде 100%-дан 10% ғана мынаған махаббат керек. Бірақ бұл да Құдайдың пендесі, бұған да 100% махаббат керек. Сонда көп қазақтың қазір сол ойын құмарлыққа, маскүнемдікке беріліп жүргенің сол шеше махаббаты. Сондықтан толығымен әрине бұл кісімен келісуге болады, ол сауатты басқаша. Гүлеке, мынаны қараңыз, бауырыңыздың әңгімесін тыңдап отырсыз, тағдырына көз жүгіртіп отырсыз. Қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Мен сіздің тарихыңыздың бәрін тыңдап отырмын. Бірақ сізге ең бірінші айтатын сөзім, сіз ешқандай үмітсіз емессіз, жақсы адам бола аласыз. Мынау адам өзінің бүткіл өткеніне бір күнде жүрегі жарылып, кәдімгідей тәубе етсе, ал адам анадан жаңа туғандай сәби сияқты пәк болады да, оның өмірі жақсы бақытқа өзгеріп кетуі мүмкін. Ол үшін сіз адамдарға жақсылық жасаңыз. Жақсылық жасап бастаңыз, сіз адамға жақсылық жасасаңыз, құстарға тамақ берсеңіз, қанша мысалы жақсылық деген көп қой толып жатыр айналаңызда. Сіз өзіңіз білмеген қалатта, сіз керемет жақсы адам болып кетуіңіз мүмкін. Біздің әр бір адамның, сіз ғана емес, бүткіл адамның бойында жан мен тән деген болады, жан мен және мынау нәпсі деген болады. Жан барлық уақытта пәк, барлық уақытта ол таза, барлық уақытта ол биік. Сіздің жаңағы жақсылық жасасаңыз, тәубеге келсеңіз, сол пәк жаныңызға қайттан ұласып кетіп, сіздің өткеніңіздің барлығы кешіріліп, жұлып кетуі мүмкін деген әңгімені айтып отырмын сізге. Адам бол деген сол әрқайсымыздың бойымызда сондай бір хайуандығымыз бар. Өз әрбір адам, мысалы бір адамға қараңыз, сіз ол адам қарға ұқсап тұрады, бір адам қараңыз аққу сияқты болып тұрады. Сол әрбір адамның өзінің хайуаны деген сол. Сол хайуанымызды осы дүниеден өткенше біз адам қылып өтуіміз керек екен. Міне осы хабарға бүгін мені Әлия шақырды. Сол мен осы бүгін бір өлең жазып келдім. Осы тақырыпқа байланысты адам болдық өлең. Сол өлеңді оқып берейінші. Енді сөзді барлығы айтады. Жақсылық жасауыңмен жамандық шайылады. Зұлымдық қарекеттен нәпсілер тойынады. Үмітіңді үзбе бауыр, келер ел тойың әлі. Адам бол. Тәубетсең жүрегіңмен тосынсый келер саған. Сәждетсең жүрегіңмен пәкиза болар санаң. Жеткізер жаббар ие мақсатқа жан аңсаған. Адам бол. Жарыққа ұмтылғанда түнекте қирап кетер, шырағың жансын бүгін, ғажайып күйдап жетер. Еңсеңді көтеріп ал, ел сені сыйлап кетер. Адам бол. Қыстан соң көктем келер, бүріңдаш тал гүліндей, бесіктен көрге дейін тәрбие мәңгілім ғой. Дауысы жасыннан зор, үн жоқ қой жан үніндей. Адам бол, бауырым, адам бол. Әпкеңнің саған арнайы жазылған өлең. Мына апайларыңның айтып отырған, ағаңның айтып отырған сөзінде үлкен мән бар. Әр қайсысының да саған бір кілттерді, әр түрлі кілттерді ұсынып жатыр. Я, сенің алдыңда қазір бір жақсы өмірге бастайтын бір есік тұр. Бірақ ол жабулы тұр екенін білесің. Сен аша алмай тұрсың. Бірақ саған сондай кілттерді ұсынып жатыр. Сен ашып көр, біреуі болмаса, біреуі сол есікті ашады. Мына Талғат ағаң, қазір бүкіл республикаға танымал мықты кәсіпкер. Бұл кісі де көп ашылып айта бермейді. Бірақ бұл кісінің егер балалық шағындағы қиындықтарын сен көретін болсаң, ол қандай заман болар еді, қандай дүние болатын еді. Бірақ бір нәрседе, меніңше тағы бір кілт керек бұл батырға беретін. Бұл сіздің бойыңызда бар қасиет. Ол еңбекқорлық.
соны қалай жеткізе аласыз мына бауырыңызға? Бауырым, мынау енді сен мынау өмір тарихыңды көріп отырмын. Сен негізі бақытты адамсың. Неге? Өйткені сен қазір ата-анаңның тәрбиесін көрдің. Жақсы мектепте оқыдың. Әкең саған екі бөлмелі пәтер сыйлапты. Әкеңнің жаңағы ата-анаңның тәрбиесін көрдің. Жас кезіңде ерке болып өстің. Ата-анаң саған не ішем, не кием, не жейм демей бәрін саған берді, өсірді. Адам өмірге келгеннен кейін өзінің өміріне өз жауапты. Жақсы әрекет жасауға, жақсы ой ойлауға, жақсы жаңа алдыңа мақсат қою керек жан. Не нәрсе істесең де өзің қолында. Сен әке-шешең бақты өсірді, қанаттыға қақтырмай өте жақсы өсірді сен. Ал сен сол кісілерге сеніп кеткен сияқтысың. Қазір анаңыз 76 жаста болса да сол кісінің пенсиясына қарап сіз жеңіл жаңағы ақша тауып жаңағы бір мезет жаңағы пайда тапқыңыз кеп құмар ойындарына жаңа барып пайда тапқыңыз кеп тұрады. Жаңағы көлік жуатын орындарына күнделікті бармай кешкенде ақша керек кезде ғана барасыз. Мұның бәрі сіз аз ғана ойлайсыз. Жаңа айтып отырсыз, бір күндік өмір сүремін. Бір күндік емес, анау сен жаңағы 20 жылдан кейін не боламын? Сен өте жақсы азаматсың жаным. Көзіңнен көрініп тұр. Өзің қандай әдемі жігітсің. Қазақтың бір жақсы бір қарапайым, мықты, нартұлға жігіттерін бірісің. Ешкім-ешкімнен кем емес, бәріміз бірдейміз жаным. Тек қана еңбек ету керек жаным. Мәселе елдің бәрі оқып, білім алып, институт бітіріп, университет, магистратура бітіріп, бәрі ғалым болу мақсат емес. Қарапайым, қара жұмыс істесең де адал нан табу керек жан. Адам нан тапсаң, сол адал нан саған бұйырса, сен бақытты деген сол. Түсін ба? Үйдің кенжесі екенсіз, қара шаңырақтың егесі болып, анаңызды төрге отырғызып қойып, жақсы жаңағы қара жұмыс істеңіз, жаңағы мойкада жұмыс істеңіз, болмаса неше түрлі қара жұмыстар көп, арланбаңыз еш уақытта. Сіздің ойыңызда жаңағы шаршау, жаңағы мен ертең ана жерім ауырады, мына жерім ауырады деген сияқты ойлар қалыптасқан. Оның бәрі сіздің ой, сізде ешқандай іштен ауырмайды. Түсіндіңіз ба? Тек сізде мына басыңызда, миыңызда сондай ой қалыптасқан. Сондықтан жақсы ой ойлап, жақсы не жұмыс істесеңіз де сондай махаббатпен, шын көңілмен істесеңіз, сіз мақсатыңызға жетесіз. Ертең жақсы қыздар кездесетін. Қазақтың жақсы қыздарын кездесіп, жақсы ұрпақ әкелесіз. Сондықтан мен сізге сондай мақсат тілеймін жаным. Рахмет, рахмет әке. Керемет нәрсе айттыңыз. Бәр адамның өзінің миында. Егер сен жаман ой ойлайтын болсаң, миыңда тек қана жаман ойлар болса, сенің аузыңнан жаман сөз шығады. Сенің істеген ісіңнің бәрі жаман болады. Яғни сенің тағдырың, өмірің де жамандыққа толып кетеді. Ал егер сен соны ауыстырсаң жақсы ойларға, бірінші ойды түзесең, ойдан аузыңнан жақсы сөз шығады. Көрдің ба ағаларың, әпкелерің қандай жақсы сөздер айтып отыр? Қиыны сол болып тұр ғой, ойды, сананы өзгерту ең қиыны. Соны қалай біз көмектесе аламыз? Мен тағы да бір айтып көрейін көмектесудің. Кеше де соны айтқан едім, енді бүгін жарты күн өтіп кетті. Ертең ертеден кейін сағат 10-нан бастап біздің орталықта мекенжайды білесіз. Маған 30-35 қыз келіншек келеді тренингке. Сіз келіңіз ішінде бір қораз болып. Соның ішінде көрсетіңіз өзіңізді. Сізге жалаң сөз емес, сізге іс әрекет керек. Ал солымен қалай сөйлесесіз? Шынайы қандай бір көпір құрас, рухани көпір бола ма, жаннан жанға көпір ма? Көріңіз, сонда ол билетте тұрған не бар? Біз сізге жалынып тұрмыз ғой қазір. Сонда менің өте күмәнім бар. Мына өкініш емес, бұл жалаң өкініш болып тұр. Тәубаға келу деген ол жүректің ең түбінде жатқан нәрсе. Сондықтан бүгінгі біздің тақырып, мына жігіт бәріміз алдап кетеді осы. Тәубеге келе алмаушылық деп айту керек шығар бүгінгі біздің тақырыпты. Сенейік, келеді деп сенейік. Ал енді онда ертең сағат 10-да, ертеден кейін сағат 10-да біздің орталыққа келесіз. Барасың ба? Ал енді бүгін билетті алып айда, Ақтөбе қайда десе? 30-35 қыз болады дейді, келіншек болады дейді. Мен Еркебұланды кішкене қолдап демеп жібергім келеді.
Еркебұлан енді шынымен қанша тәжірибесі бар, арнайы мамандар келіп отыр. Республикалық арнадан көрсетеді. Бүкіл бір редакция сіз үшін үлкен көмегін көрсетіп жатыр, аямайды. Ағалар ағалық кеңесін айтып жатыр. Мен сенің әпкең болсам, өзім бұлай енді жетектеп тұрып апарар едім, апаратын жерге. Мысалы, маман болсын, басқа психолог болсын. Шынымен де бұл баланың оқиғасы қазіргі жастарға, қазіргі ата-анаға үлкен сабақ болады. Мысалы, менде үш ұлым бар. Олар да қазір өсіп келе жатыр. Үлкен ұлым 12-ге келеді. Оның мінезі өзгеріп келе жатыр. Мен мысалы, тәйт десем, ол маған жауап беруге дайын тұрады. Болмайды дегенде, неге болмайды деп айтады мысалы. Сондықтан да маған да бұл үлкен сабақ. Басқа бізді көріп отырған басқа да анаға, басқа да әкеге сабақ болады. Баланы қатал жерде, қатал ұстау керек жерде қатал ұстау керек. Баланың тілегін сыйлайтын кезде сыйлау керек. Баламен ашық сөйлесу керек. Мүмкін сіз балалық шағыңызда, енді психолог мамандар айтып отыр ғой. Мүмкін сол махаббатты тиісінше толыққанды ала алмаған шығарсыз. Бірақ та бұл кеш емес әлі де жағдайды өзгертуге. Сіз өзіңіз ашылыңыз. Сіз әлі де тамаша әке бола аласыз. Тамаша аға іні бола аласыз. Сіз балаңызға әлі тамаша тәрбие бере аласыз. Өйткені сіздің келіп отырған қадамыңызға енді бұл үлкен қадам, үлкен батылдық. Сіз жеңіл ақша табам деп ойламаңыз. Сіз қазір көлік жуып жүрсіз. Бір жылдан кейін сіз мүмкін администратор боларсыз. Мүмкін басқа бір шағын болса да бір басшылық қызметке көтерілесіз. Сіз білмейсіз оған алда өміріңіз. Әлі талай қызық бар өмірде. Кітап оқыңыз. Мысалы, кітап сөздік қорыңыз өте аз сіздің. Ойыңызды дұрыстап жеткізе алмайсыз. Мысалы, мен өзім енді шамалы бір жүргізушілік менің тәжірибем бар. Сіздің сөзіңіз, бір сөзіңізді түсінсем, екінші сөзіңізді түсінбеймін. Мысалы, сіз қатаң дыбыстарды, дауысты дыбыстарды айта алмайсыз. Сондықтан да дұрыстап сөйлеуге тырысыңыз, көп сөйлеңіз, көп оқыңыз, табиғатқа шығыңыз, табиғатпен сөйлесіңіз, адамдарға жақын болыңыз, адамдарға 10 қадам құшақ жая қарсы жүгіріңіз. Сонда сізге мейірімді адамдар сізге көп келеді. Егер сіз санаңызды өзгертіп, мына жүрегіңізді жылытып, өзің мен қалай да айтқаныма дегеніме жетемін, мен жақсы адам боламын. Мүмкін түрме адамның сағын сындырады. Түрме, Құдай сақтасын, түрме кез келген ер адамды да сағын сындырып, әбден жуасытып, әбден адамдар өмірден безеді. Екінші рет, үшінші рет қайтып келіп жатады. Бірақ та мен ондай болмаймын, мен ерекше боламын деп өзіңізді өзіңіз тәрбиелеңіз. Өйткені біз сізге сеніп отырмыз. Сіз біріншіден өз өзіңізге сіз сеніңіз. Мен жақсы адам боламын. Шешемді ертең шынымен төрге отырғызып қойып, барлығына көрсетем, мен жігітпін, менің намысым бар деп ойлаңыз. Қазақстандықтарға ойын құмарлық үшін тағы да бір айтып кетейінші. Ешқашан ойын құмарлық жолымен байып кеткен адам жоқ. Мен бір мысал келтірейін. Өзінің бұрын казиносы болған, бұрын ар жақта отырып, ха-ха-ха, сендердің ақшаларыңды мен алам деп отырған әжептеуір қазақтың жігіті, ол да маған жүгініп келді, көмектесіңізші. Казиносында ұтылып қойған ғой, өзі аналардан ақшаны жинап тұрып, өзі сондай тәуелді болып кеткен. Сондықтан енді осы мысал көп қазақстандықтарға жақсы бір сабақ беретін шығар. Ойын құмарлықтан өз еркімен оп оңай шығып кеткен адам жоқ. Казинода тек қана бір ғана адам ұтады, казиноның иесі деуші еді, олар да ұтылады екен ғой. Иә, сол сөйтіп айтты, аналарға күліп отырып, өзім соған кіріп кеттім деп. Мына бес қонақ бір өте жақсы шақыр, саған тура арнайы шақырылған қонақтар екен. Егер сен осылардың бір-бірі айтқанын алатын болсаң, саған бүкіл мына қиындықтан шығудың, ана есікті ашудың, жарқын өмірге барудың жолын көрсетіп берді. Гүлекең айтқан тәубаға келу. Екінші тәкең айтқандай, әй, мен мына қолмен не болса да адал еңбекпен нан тауып жейін. Адал еңбекпен тапқан ғана нан дәмді деп, ешқандай жұмыстан арланбай, бостан босқа ұялмай, мен осындай өткенім анандай, мынандай демей жұмысқа кірісетін болсаң. Содан кейін жаңа Анна ханым айтқан дүниелер, сол кісіге барып керек кеңесін алсаң қасында болып, орталыққа барып құмар ойыннан басқасынан құтылсаң, жаңа Әлия әпкең айтқан кітаппен дос болып, жақсы ортаға, жақсы адамдарға кездесіп солардың қасында жүрсең, онда меніңше бәрі өзгереді. Біз өте көп нәрсе айттық, бірақ бір нәрсе бар. Білім дейтін көп нәрсе, сен бұны сенде естігенсің бұрын. Иә? Бұл сөздерді саған да айтқан. Бірақ білім деген нәрсе өздігінен адамға көмектеспейді. Сен алдыға қадам басып, қарекет еткенде ғана өмірің өзгереді. Өйткені қарекет түбі берекет. Аман сау болыңыздар. Батырен, не істейсің? Анамнан кешірім сұраймын. Істеген қателіктеріме бүлдіргені үшін
көп ренжіткен үшін кешірім сұраймын апа сізден. Адам баласын ренжіткен үшін, танитын мен адамдар ренжіткен үшін кешірім өтінем сіздерден. Қасымда қайтыс болған адамдардың ата-анасынан бәрі жақсы болады деген ойдамын қалған. Аллаға өмірден.